талай үн қаттың, өміріме нәрін берді ақ сүтің, кең құшағың аясындай гүл бақтың. Ер жеткізіп, елге берген баласың, ақылдысың, ардақтысың, данасың. Қарайтыным қас қабағың бір сенің, қайратыңнан қайта көрме анашым. Құрметті қонақтар, аналар, әжелер, бүгінгі көктемнің алғашқы мерекесі 8 наурыз халықаралық әйелдер күні құтты болсын. Аяулы аналар, біздің көктем кафесіне қош келдіңіздер. Ал көктем кафесінің иелері біздің балалар, даяршылар сіздерге ас мәзірін ұсынады. Рахмет, балалар. Бебегім бақтаған, ана дұшым бақтанған, аяқ айтын біштерін, амаша жыл ақпаған. Ана біздің күніміз. Ана біздің күніміз. Бізді ана қуандық, ұзақ сұрымыз. Nauruz keldi. Alaqay. Nauruz keldi. Jadra. Sizlarda ana ajeli. Qutluklaydi bolalar. Şaşındı öyle şaşındı.
Кәдімгі аналарымыз үйде әлде жай ғана телефон қарап жатар ма? Не істейді? Жұмысы көп пе, аз ба аналарымыздың? Көп пе? Ал ендеше соны аналарымыздың жұмысы көп пе, аз ба екен? Соны білу үшін біз ұлдармен ойын ойнаймыз. Мырза, Батырхан, Алижан келе ғой. Ал қай баламыз бізде бүгін анасына жақсы көмектеседі екен, Алижан? Ал қыздар, балаларымызға, ұлдарымызға не істейміз? Қолдау көрсетеміз, иә? Апалап. Біздің ұлдарымыз анасына қалай көмектесе алады екен? Біз 2-3 ойынымызды Ал кеттік. Сыпырамыз.
Susumu kocaman. Әжесінің қызы, иә? Ayşem yanımda. Artık benim. İki. Bunun üstünde ben aldım. Ağırlı sigara. Doğru. Helal. Baba.